Қазіргі кішкентай балаларға қарап отырамын да еріксіз қызығамын. Тәулік бойы YouTube немесе Cartoon Network, балапан сынды мультфильм өзінің қалаған дүниесін көруге мүмкіндіктері бар. Ал біздің кезде ондай мүмкіндік болса, менің қуанышымда шек болмас еді. Себебі аптасына тек жексенбі күндері ғана, демалыс күндері ғана берілетін мультфильмдерді күту және оларды көру біз үшін өте үлкен қуаныш болатын. Технологияның бергі тұстарын бізде көріп үлгердік. Сондықтан бүгін менің балалық шағымдағы әртүрлі ойындарға жалпы шолу жасалады. Менің бала кезінде бүкіл баланың арманы болған бұл Sega немесе Dendy приставкасы еді. Және Segaның ең аңызға айналған ойыны ол Mortal Kombat еді. Осылай төбелесесің. Ой. Ұрмай қоя тұр, үйреніп ойын дейсің да, балалардың ойнаған кезде. Егер де кішкентай енең ойнайым деп мешет жасап жатса, оның джойстигін жайлап сұрып қоясың, сөйтіп ойната бересің. Ол да мәз, әйтеуір сен де мәз. Сол көп фишкалардың ішінен менде тек бір ғана дана қалыпты. Ол міне осы фишка. Әбден шаршаған, картаны жырлайын деп тұр. Әйтеуір бар. Мектепте бірінші, екінші сынып оқып жүрген кезде бізден осындай қағаздан жасалған гонка машиналары өте қатты не болған. Бір-бірімен ойнап, осыны бір-бірімен соғыстырып, бүкіл жиналыста сабақ кабинеттің бәрі осыны шашылып жататын. Кішкентай кезде ең өте жақсы реквизиттардың бірі бұл бізде лазер еді. Қазіргі лазерлер түрі, дизайны басқа. Ол кезде андай сары лазер болатын. Бай жағып, көршіге не қылып, балаларға атып. Қазіргідей цифровой ешқандай аппарат жоқ. Барлығы кадрмен түсетін. Ол пленкаға мынандай арнайы қаптаманың ішінде. И түсірген пленкалар осы қағаз бетіне түсетін. Мына жақта суреттер көрініп тұр. Сіздер көріне ме, білмеймін. Ты втираешь мне какую-то дичь. 2005 жылдары диск шыққан кезде мен өте қатты қуандым. Себебі телевизордан, газеттен қандай күні не болады деп күтіп отпай, өзіңнің қалаған киноңда немесе кез келген концерт болсын көруге мүмкіндік туды. Мысалы, басында мынандай пластик неде қаптамада шықтып, кейіннен барып қарапайым андай шықты. Енді бұның бәрі пиратский. Негізі бір дискіға бір кинодан артық сыймау керек, ал мұнда 32 кино, 8 кино оңай сыйып кетеді. Четко. Дискілерден бұрын бізде мынандай видеокассета болатын. Бұл өте ескі андай лента арқылы арнайы оқылады. 2000 жылдары жаңағыдай 50 теңгеге жеке куәлік тастап, бір күнге жаңағыдай жалға алуға болатын. Тиіспеңді, жандарыңды көздеріңе көрсетем. Қызды бер. Қарақшылар деді бе? Дораның тобымыз. Кетіңдер, сендерге мұнда орын жоқ. Келесі бізде көрсететін бұл телефондар. Бұл телефон 6300 2007 жылы сатып алынған. Ол кезде бұл телефон 43 мың теңгедей тұратын. Бұның өзінің памяті 23 мегабайт. Гигабайт емес, мегабайт жай ғана. Экранның өзі де 4 қана сантиметр шамамен. Байнан 3,5. Өте кішкентай телефон, бірақ бізде ол кезде осыны кинода көретін кейбіреулері. Және ең қызығы бұның Bluetooth-мен адамдар біз ойнайтынбыз. Жаңа Art of War, Assassin.
Ал сенің есіңе сол кездегі заттардан не есіңе түсті, соны комментарийға жаза кет. Келесі видеода кездескенше.